Ұлдана Әлімбек жастығына қарамастан өмірге байыппен қарайтын мақсаты айқын жас маман. Ол небәрі 21 жаста болса да, адам жанына араша болуды өзіне өмірлік жол етіп таңдаған. Ұлдананың бойынан мейірім мен жауапкершілік қатар көрініс табады. Зарина Түркістан жоғары көпсалалы медициналық колледжін тәмамдап, алған білімін тәжірибемен ұштастыра білді. Оқу жылдарында жинаған білімі мен төзімі оны кәсіби тұрғыда шыңдап, нағыз маман болып қалыптасуына жол ашты. Оның таңдаған жолы адам жанына қызмет ету. Бүгінгі күні Зарина ауруханада мейірбике болып жұмыс істейді. Күн сайын ол науқастардың жағдайын бақылап, дәрігер тапсырмаларын мұқият орындайды. Әрбір пациентке жылы сөз айтып, сенім сыйлау оның жұмысындағы басты қағида. Зарина 3-ші топтағы мүгедек, соған қарамастан ол өмірге құштарлығын жоғалтпай, қоғамға пайдалы болуды мақсат етеді. Оның еңбегі табандылық пен адамгершіліктің айқын көрінісі, ал оның өмір жолы көпке үлгі боларлық. Жеті арнасы Бағдәулет Ерланұлы. Бүгін біз Түркістан қаласының емханасындамыз, яғни Түркістан қалалық емханасының кабинетінде отырмыз. Дәл қазір менің жанымда Мансап орталығы арқылы жұмысқа орналасқан Зарина Абибуллаева есімді азаматша. Зарина ханым, өзіңізді көргеніме қуаныштымын бүгін. Қай уақыттан бері жұмыс істеп жатсыз осында? Саламатсыздар ма? Бүгінгі келгендеріңізге рахмет. Менің жұмысқа уже кірген уақытым 7 ай уақыт болды, және сол Мансап орталығы арқылы кіріп, тұрақты жұмыс орнына орналастым. Яғни 7 ай болыпты, жарты жылдан астам уақытты осында қызмет етіп жатыр екенсіз. Енді медицина саласындасыздар ғой. Өзіңіз қай жақта тәмамдадыңыз, салаңыз қандай болды осы уақытқа дейін оқыған? Осы Түркістан қаласындағы Түркістан жоғары медицина колледжінде оқыдым. 9-ші сыныптан кейін түстім. 4 жыл оқыдым, және сол арқылы істеген жұмысым, ең алғашқы жұмысым осы Мансап орталығы арқылы тіркелген жұмысым болды. Енді ақ халатты абзал жан болу әрине оңай емес. Дегенмен, енді бала күнгі арманыңыз болды ма бұл? Негізі медицина саласы өзіме өте қызықты сала болған, және оны оқуды ниет еттім. Сол ниетіме жетіп, осы саланы таңдадым. Енді бүгінде осы жерде жұмыс істеп жатсыз. Өзіңіз үлгі алатын аға мейірбикелер, немесе тәжірибесі көп дәрігерлер бар ма? Әрине бар. Біздің осы Түркістан қаласындағы мен қазіргі негізі істеп жатқаным номері 3-ші отбасылық ауруханасында істеймін. Және де ол жердегі ең біздің бөлім меңгерушіміз Раева Жеңіскүл ханым. Сол кісінің қол астында істеймін. Яғни білгеніңізді, білмегеніңізді барлығын сол жерден үйреніп, қазіргі уақытта бір жағынан тәжірибе алып жатсыз өзіңіз? Әрине. Жалпы енді өзіңіз қалай ойлайсыз, Зарина ханым, ақ халатта абзал жан болу үшін, дәрігер болу үшін ең алдымен адамға не керек? Жалпы болмысында не болу керек? Адам еш нәрседен қорықпау керек деп ойлаймын. Менің ең біріншіден қорықпау, бірінші жанашырлық болу керек. Және де медицина саласы ол былай келген кезде өлім мен өмірдің арасы ғой. Және біз барынша қол ұшымызды беріп, кез келген жағдайда болуы мүмкін. Ол өмірде де ол нәрсе келуі мүмкін. Және де біз өзімізді ақ халатты абзал жан ретінде біз Гиппократқа ант бергендіктен біз кез келген жағдайда көмектесуге міндеттіміз деп санаймын. Яғни адамның бірінші кезекте жалпы психологиясы, оған психикасы дайын болу керек қой. Себебі неше түрлі жағдай болады. Жалпы осы уақытта енді өзіңізде осы салада қызықты бір жайттар немесе қиындығы бар кезеңдер болды ма? Әрине болды. Ол кезде мен студент болып жүрген кезде, 4-ші курста бітіріп жатқан кезде, кәдімгі қоғамдық көлік желісінде бір кісіге ауа жетпей, тыныс не алмай солай болды. Сол кезде кішігірім көрсеткен, практика жүзінде көрсеткенді сол кезде теорияда қолдандым. Яғни ол сіздің осы уақытта дейін алған біліміңіздің практикалық тұрғыда көрініс тапқан кезі ғой. Әрине. Жалпы қандай ой түйдіңіз енді сол кезде? Жалпы медицинада біліммен қоса практиканың да маңызды екенін түсіндіңіз ғой? Ол бізге оқыған кезде барлығы оңай сияқты болып көрінеді, бірақ ол іс жүзімен, ол іс әрекетпен бетпе-бет келген кезде ол өте қиын, ішінде қорқыныш та болады, бірақ сол нәрсеге мойынсынып, өзің іштей дайын болсаң, ол нәрседен аман есен өтесің. Өйткені ол кезде саған қарап тұрған адамдардың ниеті болады, сол кісілердің үмітін ақтап, жанашыр адамына көмектесіп, солай рахмет айтатын мамандықтардың бірі деп ойлаймын. Жалпы енді алдағы уақытта өзіңіздің мақсатыңыз қандай осы салада? Осы салада
істеп ары қарай білімімді шыңдап жалғастырып солай істегім келеді, өзіме ұнайды, солай жалғастырамын деген ниетім бар жалпы. Біздің көрермендерімізге не дейсіз өзіңіз? Мамандық бойынша, ең бірінші мамандық таңдайтын кезде өздеріңізге ол сала ұнай ма, ұнамай ма, сол нәрсені шешіп алу керек. Если ұнаған жағдайда ол ешкімнің қарсылығынсыз өз еркілеріңізбен түссеңіздер, ар жақ оқу да, жұмысқа кіру де өзіңіздің ниетіңізге байланысты деп ойлаймын. Енді өзіңіз жас мамансыз бір жағынан. Жас маман болғаннан кейін жалпы жас мамандарға керекті қандай нәрселерге ой түйдіңіз сіз өзіңіз? Керекті ой оқуға, ең бірінші бақыт оқуға. Өйткені оқыған кезде ғана бұл саланы түсінесің. Оқу саласына көп мән беру керек. Яғни бірінші кезекте білім дейсіз ғой. Білім. Жалпы енді өзіңіз біліміңізді одан әрі арттыру жоспарыңызда бар ма? Бар. Қай бағыттан, жалпы медицина ма, немесе басқа да медицина саласы көп қой енді? Сол өзімнің оқыған, сол мергерісін ары қарай оқып дамытқым келеді. Өйткені мен енді жас буын ретінде жұмысқа кіргенім, кішкене тәжірибе маған жинап, осы саланы ары қарай көркейтіп, дамытып, былай келген кезде белестерді бағындыру ғой. Кез келген адамның өзінің арманы деп ойлаймын, ол нәрсені жету. Жалпы енді Зарина ақ халатты абзал жандарға енді бастап жатқан мынау университет немесе колледж тәмамдап жатқан жастарға ең керекті нәрсе не керек деп ойлайсыз? Жаңа білім деп айттыңыз ғой. Жалпы білімнен бөлек өзіңіз жауапкершілікті мойынға алу. Өйткені ол жерде адамның өмірі болғандықтан, ол медицинаның ешқандай саласы оңай, қиын нәрсесі жоқ. Оңай да, қиыны да барлығы рет-ретімен келеді. Сол үшін бірінші жауапкершілік болу керек адамда. Мынау енді сіздердің жұмыс уақыттарыңыз? Азанғы 8-ден кешкі 6-ға дейін. Қазіргі менің істеп жүрген уақытым. 5 күндік жұмыс, 2 күн демалыс, 5 күн жұмыс. Жалпы Зарина ханым ашылып, ақсырыңызды ақтарғаныңызға рахмет. Көптен көп рахметімді айтамын. Жұмысыңызға тек сәттілік, ауырған адамдардың жанына шипа тауып, демеу бола беріңіздер. Жұмыстарыңызға сәттілік. Құрметті көрермендер, мінекей көріп отқандарыңыздай Зарина Абибуллаева жұмысқа қалай қабылданған және жас мамандарға, жас буынға, медицина жолын қуам деген жандарға неден бастау керек екенін, неге дайын болу керек екенін, жауапкершіліктің қандай екенін дәл қазір түсіндірді деп ойлаймын. Заринаның әрбір жұмыс күні үлкен жауапкершілікпен өтеді. Ауруханадағы тыныш көрінетін сәттердің өзінде талай тағдыр тоғысып жатады. Осындай ортада ол сабыр сақтап, әрбір науқасқа бірдей көңіл бөліп, өз ісіне адалдық танытады. Әріптестері Заринаны ұқыптылығы мен адамгершілігі үшін қадірлейді. Ол ортақ істен ешқашан шет қалмай, қолынан келген көмегін аямайды. Қиын сәттерде де өзіне сеніп, жұмысын тиянақты атқаруы оның мінезінің беріктігін аңғартады. Зарина Абдуллаеваның өмір жолы төзім мен үмітке толы жол. Ол қиындыққа мойымай, таңдаған мамандығына адал болудың жарқын үлгісін көрсетіп келеді. Заринаның мейірімі мен еңбегі талай жанның жүрегіне жылу сыйлары сөзсіз. Бақдәулет Ерланұлы, Өмірхан Смайыл, 7-7 News.